Жезқазған қаласында индустрияландыру картасы бағдарламасы бойынша іске қосылған 9 кәсіпорынның барлығы да қазір толық өндірісі қуатына шықты. Соның бірі Тау-кен және ауылшаруашылық техникаларына сүзгі жасайтын кәсіпорын. Олар 5 жылда өндірісі қуатына бірден 10 есеге ұлғайтқан. Осылайша отандық өніммен ішкі нарықты қамтып қана қоймай, экспортқа да шығара бастапты. Ал келесі жылы зауыт жанынан жаңа цех салынып, оның өнімнің өзге түрі жасалмақ. Оған қажетті қондырғыларын да сатып алып қойған. Ардақ Асылханұлы осы өңірден. Осыдан 5 жыл бұрын индустрияландыру картасы бағдарламасы бойынша іске қосылған бұл кәсіпорын әуелде өнімнің бар болғаны 16 түрін жасайтын. Санаулы жылдарда өндіріс қуатын анағұрлым арттырып, өнім түрін 280-ге жеткізген. Жергілікті 40 адам жұмыспен қамтылды. На сегодняшний день мы выпускаем 50 тысяч фильтров. Қазір біз жылына шамамен 50 мың сүзгі жасаймыз, бірақ мұнымен шектелмейміз. Тапсырыс түсіп жатса, көбетуге қауқарымыз жетеді. Жұмыс күші де шикізатта бар. Кәсіпорын негізінен Тау-кен және ауыл шаруашылық техникаларына қажетті жанар жағармай ауа сүзгілерін жасайды. Сапасы шетелдік тауардан кем түспейді, ал бағасы 50%-ға арзан дейді мамандар. Сондықтан соңғы жылдары тапсырыс көбейген. Жұмысымыз бізде бәрі качественный адамдар келеді. Фильтр жасаймыз, алатыр. Ешқандай жауап жасатып жоқ бізге. Күніне 300-200 фильтр жасаймыз. Бізде заказдар келеді. Кәсіпорын қожайыны келесі жылы тағы бір цех салуды жоспарлап отыр. Ол үшін даму өндіріс бағдарламасы арқылы 70 миллион теңге жеңілдетілген несие алып, Қытайдан жаңа қондырғылар жеткізген. Ал жалпы Жезқазған өңірінде соңғы 10 жылда мемлекеттік бағдарламамен 9 жоба жүзеге асып, 600-ге жуық адам еңбекке тартылыпты. Қазіргі күні соның барлығы да нәтижелі жұмыс істеп тұр. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, хабар 24, Қарағанды облысынан.